Астана опера театрының солисы Жупар Габдулина Румыния ұлттық операсының сахнасында өнер көрсетті. Ол Жузеппе Вердидің Аида операсында бас кейіпкердің партиясын орындап, румын көрмендерінің ыстық ықыласына бөленді. Румыниялық театрдың көркемдік жетекшісі Михай Косма және дирижер Кристиан Санду қазақ әншісін осы операға Аиданың партиясын орындау үшін арнайы шақырыпты. Лирикалық драмалық сопрано дауысының иері. Иесі Жупар Габдулинаның өнеріне олар өткен жылы Вердидің 200 жылдығы арналған халықаралық фестивальде тәнті болыпты. Орындау жағынан Аиданың партиясы күрделі вокалдық партиялардың бірі саналады. Операның драмалық сәттерін орындаушы жүрегіне жеткізе білу үшін әншінің дауыс диапазоны кем болуы тиіс. Прошлогодний Вердиевский фестиваль. Өткен жылы Верди фестиваліне маэстро Кристиан Санду мен Румынияның керемет әншісі Ирина Ярдакеско келді. Сол кісілердің ұсынысымен мен осы жерге шақырып отыр. Ал күзде Михаил Косма мырзадан шақыртып алдым. Бұл мен үшін үлкен қуаныш. Жупар Габдулинамен біздің опера театрының әншісі Ирина Ярдакеско арқылы таныстым. Бұған дейін де Қазақстанның белгілі әншілермен кездескен едім. Сіздердің әртістеріңіз қатысқан концерттерді тамашаладым. Сондай-ақ Қазақстанда керемет опера және балет театры бар екенін және онда жергілікті әртістердің қатысуымен әлемдік деңгейдегі қойылымдар өтетінде жақсы білемін. Сопрано дауысты әншінің дауысынан керемет әсер алдым. Бүгінгі қойылымда оның дауысы бәрінен де керемет биік болды деп айталамын.